Студенттерді жатақханамен қамту елбасы тапсырмасы. Алдағы 4 жылдың ішінде бұл мәселе түбегейлі шешілуі керек. Жергілікті биліктің бұл іске жедел кірісуі маңызды. Осы жағдайға байланысты бүгін облыстық әкімдікте семинар кеңес өтті. Жиынға Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігі, Қазақстандық мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығының өкілдері арнайы келіп, мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясындағы тірліктердің тиімділігін түсіндіріп, бизнес құрылымдарын жатақхана салуға шақырды. Ұлт көшбасшысының 5 әлеуметтік бастамасының 3-ші бағыты бойынша 2022 жылға дейін 75 мың орынға жатақхана салу міндеттелген. Жалпы республикада 500 мыңға жуық студент бар болса, олардың жартысына жуығы шетелден келіп білім алушылар. Ал осылардың барлығын жатақханамен қамту керектігін ескерсек, бұл оңай шаруа емес, уақыт тығыз. Мамандардың зерделеуінше 4 жылдың ішінде аталған тапсырманы толықтай орындау қиынға соғуы мүмкін. Сондықтан бұл іске мемлекеттік жекеменшік механизмді қосу арқылы біраз нәрсеге қол жеткізуге болады, яғни мемлекеттік жеке мен жігіттестік билік пен бизнес арасындағы қатынастарды жаңа белеске көтермек. Біз жалпы тек мемлекеттік тапсырыс қана емес, мемлекет пен жекеменшік әріптестік қағидалары арқылы осы мәселелерді шешуге болады деп айтып жатырмыз. Ол мемлекеттік тапсырыс бір бөлігі. Біз оның үстінде біздің мемлекет пен жекеменшік әріптестік заңға байланысты сүйеніп, басқа да мемлекеттік көмектер бар. Сол мемлекеттік поддержкалары арқылы осы салынайын деп атқан общежитияларға біз көмек береміз. Жамбыл облысындағы студенттердің 66% жатақханамен қамтылған. Өңірдегі 49 колледждер бойынша 750 орынға жатақханаға қажеттілік бар. Жатақхана тапшылығы аймақтағы жоғары оқу орындарында да сезіледі. Тараз мемлекеттік университетінде дулатида 657 орынға орын тапшылығы жатақхана бар. Қазіргі таңда білім және ғылым министрлігінің тарапынан жасалған типтік үш жақты келісім шартпен мемлекеттік тапсырысты орналастыру жөніндегі ереженің бекітілуіне байланысты қаржыландыру шараланы қазір атқарылуда. Тараз мемлекеттік педагогикалық университетінде 5835 студент білім алуда, жатақханаға қажеттілік 780 орынды құрап отыр. Мемлекет қазір жатақхана саламын деген кәсіпкерлерге қолдау көрсетуге дайын. Айта кетерлігі, нысанды нөлден бастап салу міндетті емес. Бұл ретте бос тұрған ғимараттарды мақсатты пайдаланып, жатақханаға айналдыру мүмкіндігі бар. Тек ол ғимараттың соғылған мерзімі 50 жылдан аспау керек. Сондай-ақ ол келісім шартқа сәйкес жатақханалық қызметтен өзге мақсатқа пайдаланылмауы тиіс. Ал егер ғимарат 5 қабатты болып, оның тек 4-теуін ғана жатақхана қыламын десе, кәсіпкерлердің өзге қабаттарда студенттерге қажет компьютерлік орталық, кітапхана немесе өзге де қызмет көрсетуге бағыттауына болады. Министрліктен келген қонақтар мемлекеттік жекеменшік әріптестік механизмінің тиімді тұстарын терең түсіндіріп берді. Жиында түрлі ұсыныс пікірлер айтылып, қатысушылардың сауалдарына жауап берілді. Айгүл Сілеуханқызы, Өміртай Ыбыраев, жаңалықтар қызметі.